Өңірде жұлдыздарға қарам мүгедектер арасында кәсіпкерлікті дамыту бойынша сайыстық жобаның екінші кезең аяқталды. Екі жерлесіміз 200 мың денгенің гранттарын емденді. Қаржы институты мен даму қоры ұйымдастырған шарада бизнесін дамытуға қаржылай қолдау алған жандармен тілшіміз Мағжан Ахманен жүздесті. Татьяна Баньковская өзіне берілген жабдықтарды көзбен көрмесе де оларды ұстап қарап жатыр. 2002 жылы қошанарынан айырылған нәзік жанды өткен жылдан бастап адамдарға массаж жасауды қолға алған. 12 жыл медбике болған бірінші топтағы мүгедек қазір Қабит Мүсірепов ауданындағы Новоишимская станциясында кеңсе жалдап, сонда қызмет көрсетеді. Я благодарна. Мен өте қуаныштымын. Осында байқауды ұйымдастырушыларға алғысым шексіз. Бұл туралы бұрындары естімеген едім. Кейін даму қорына келіп, кеңес алдым. Соның арқасында міне грант иегері атанып отырмын. Маған массаж жасауға қажетті құрал-жабдықтар табыс етілді. Келешекте ісімді дамыта түсуді көздеп отырмын. Мүмкіндігі шектеулі жанға 200 мың теңгенің гранты табыс етілді. Жалпы жұлдыздарға қара атты байқау құс жолы Қазкоммерцбанктың корпоративтік қайырымдылық қоры және даму кәсіпкерлікті дамыту қорымен өткізілуде. Мүмкіндігі шектеулі жандардың қоғамда еркін жүріп тұру үшін бар жағдайлар жасалуда. Сондықтан оларға қолдау көрсету ол игі іс деп білемін. Кез келген адамның өз ісін ашуға мүмкіндігі болмайды. Сондықтан оларға қаржылай көмек көрсетіп жатырмыз. Жалпы өткен жылы осындай үш жанға өз ісін ашуға грант беріліпті. Міне тағы екеуіне қолдау көрсетілуде. Бұл қайырымдылық байқауға қатысуға келген кәсіпкерлерге өтініш жазып, құжаттарын рәсімдеуге даму қорының мамандары көмектесті. Кейін бизнес жоспар жасады. 2014 жылы аталмыш байқаудың бірінші кезеңіне 10 адам өтініш берсе, соның үшеуі қолдау тапқан болатын. Ал міне екінші турында 8 солтүстік қазақстандық өтініш беріп, соның екеуі жеңімпаз атанып отыр. Грант иегері атанған екінші жерлесіміз Нуриман Вильданов. Ол омарташылық шаруашылығын дамытуды көздеп отыр. Мағжан Ахмайдина, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.